Қазақстанда өндірілген азық-түліктер енді Өзбекстан дүкендерінде сатыла бастамақ. Қазақ экспорт ұлттық компаниясы осы елдегі ең ірі супермаркет желісі Макромен арнайы меморандумға қол қойды. Бұл нарыққа 2010 жылы кірген 53 желісі бар ірі дүкен. Жыл соңына дейін тағы 9 ашылмақ. Бұдан бөлек Ташкентте өткен 18-ші екі жақты үкіметаралық комиссияның отырысында банк секторында бірқатар келісімдер жасалды. Енді Қазақстан мен Өзбекстан кәсіпкерлері шамамен 70 миллион долларға қаржылай қолдау алмақ. Енді жолыңыз түсіп Өзбекстанға барып жатсаңыз, макро деп аталатын супермаркеттерге міндетті түрде кіріңіз. Әсіресе елдің ас ауқатын сағынсаңыз. Өйткені бұл дүкендер желісінде енді Made in Kazakhstan маркасы бар тауарлар сатылмақ. Ташкентте өткен 18-ші екі жақты үкімет аралық комиссияның отырысында Қазақ экспорт ұлттық компаниясы мен макро арасында осындай келісім жасалды. Бүгін біз бірнеше келісімге қол қойдық. Бұл қазақстандық экспорттаушы компания өкілдеріне ешқандай қауіпсіз өз өнімдерін Өзбекстан нарығына алып шығуға мүмкіндік береді. Сонымен бірге жергілікті сауда желісімен келісім бар. Бұл көрші елдегі дүкен сөрелеріне қазақстандық тауарларды қоюға жол ашады. Бұл қос тарап кәсіпкерлер үшін тиімді. Қазақ экспорт ұлттық компаниясы Өзбекстанның бірқатар банктермен де меморандум бекітті. Оған сәйкес қос тарап бірлесіп, кәсіпкерлерге 70 миллион долларға жуық қаржылай қолдау көрсетуі тиіс. Ал қазір 6 миллиард теңгенің келісімі басталған. Біз бүгінгі келісім негізінде 1 миллион доллардан асатын құжатқа қол қойдық. Соның негізінде Қазақстаннан азық-түлікпен консервіленген заттар және басқа да түрлі тауарлар алуға келістік. 2018 жылы қазақстандық 6 экспорттаушы компанияның өнімі Өзбекстанға шығарылса, 2019 жылдың 5 айында олардың қатарына тағы 8-і қосылды. Кондитерлік өнім, ет, құрылыс материалдарынан басқа күнбағыс майы, минералды мақта сынды тауарлар жеткізіледі. Келісім сомасы 3 миллиард теңге. Өзбекстанда қазақ экспорттың ресми өкілеттілігі де жақсы жұмыс істеп жатыр. Құралай Пионер, Виктор Джигирс, Атамекен, Бизнес арнасы.